Қадырлы көрермендер, бейсенбінің ақ таңында өздеріңізбен қауышып отырмыз. Бүгінгі күндеріңіз сәтті өтсін. 8 наурыз халықаралық әйелдер мейрамына да санаулы сәттер қалды. Ендеше осы сәтті пайдалана отырып, біздің студиямызға келген қонағымызды таныстыра отырып, сізді келе жатқан мерекеңізбен құттықтаймыз. Әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры, коммерциялық емес акционерлік қоғамы, медициналық көмекті пайдаланушылармен жұмыс істеу жөніндегі басқарушы директор Оразалиева Забира Жандарқызы. Қайырлы таң. Студиямызға қош келдіңіз. Қайырлы таң. Бәріңізді барша әйелдер қауымын осы келе жатқан мейрам 8 мамыр наурыз күнімен құттықтаймын. Сізді де құттықтаймыз. Жалпы біз сұрақтарымызды мынадан бастасақ, Забира ханым, әлеуметтік, неге оның есімі әлеуметтік деп аталады? Сол жөнінде бізге өзіңіз әңгімеңізді бастасаңыз. Әлеуметтік дегені, өйткені бұл жалпыға бірдей талап. Барлық азамат осы еліміздегі кіші демей, үлкен демей, жаңа қариясына қарамай, баласына қарамай, бәріміз осы жүйеде қатысуымыз тиісті. Және де бұл жерде әлеуметтік дегеннің бірден бір көрсеткіші, ол біздің халықтың 18 миллион халықтың, мысалға, 10-нан аса миллионына, аса миллион азаматтарының атынан қаражатты қорға осы сақтандыру жүйесіне мемлекет құйып отыратын болады. Демек, сонда әрбір қазақстандықтың өзінің бір шоты болады ғой? Әрине, әрбір азаматтың өзінің жеке ендейміз ғой, сандық көрсеткіші бар. Сол жеке сандық көрсеткіші сол шоттың міндетін атқарып отыратын болады та, әрбір азаматтың атына нақтылай қаражат мемлекет тарапынан түсіп отыратын болады. Ол барлығы емес, мысалға барлық санатта емес, 13 санатта азаматтар бар бізде белгіленген, оның ең бастысы балалар, жаңа қарияларымыз, зейнеткерлер, тек қана зейнет ақы алушылар олардың барлығы емес. Және де осы біздің жұмыс жасамайтын жүкті әйелдер, жұмыс жасамайтын оралмандар, жұмыссыз деп тіркелген, ресми түрде тіркелген азаматтар, көп балалы жаңағы мать героиня, материнская слава, немесе жаңағы қандай тағы нелеріміз бар, белгілеріміз бар. Сол азаматшалар, көп балалы азаматшалар, және де студенттер. Күндізгі бөлімде оқиытын студенттерінің бәрі осы мемлекет тарапынан сақтандырылатын болады. Бұл үрдістің қалыптасқан жақындағына қорға қазіргі таңда неше қаражат жиналды? Қазіргі таңда көп дедесе болады. Және де ол қалай жұмсалатын болады? Қазіргі таңда 17 жылдың шілдесінен бастап, тек қана жұмыс берушілер тарапынан осы қорға қаражат аударылып отыратын болған. Сондықтан қазіргі таңда тек қана жұмыс берушілер төлемдер төлеп отырады. Ол аударылымдар көлемі қазіргі таңда 149 миллиард соманы құрайды. Ал енді келесі жылдан бастап, әрбір азамат тарапынан өз атына жарна төлейтін міндетіміз бар. Сондықтан жұмыс беруші тек қана өз тарапынан ғана аударымдарды аударып отырмай, әрбір жұмысының атына жұмысының табысынан жарна ұстап төлеп отыратын болады. Бір пайыздық мөлшерде? Бір пайыз мөлшерде, иә. Табыстың бір пайызы. Жақсы, сол жиналған қаражат неге жұмсалатын болады? Қазіргі таңда былай қарасаңыздар, медициналық көмек кепілдендірілген тегін көмек көрсетіліп жатады. Ал оның ішінде барлық көмек түрлері қолжетімді емес. Өйткені көп медициналық көмек түрлері өте қымбат болып келеді. Сондықтан ең қымбат деген жоспарлы түрде алынатын, мысалға жоспарлы түрде ота жасау сияқты, жоспарлы түрде қандай да болмасын салалық қызметкерге барып қаралуды осы сақтандыру жүйесіне аударып, ал тек қана алғашқы қажетті өте жаңағы алғашқы кезеңде қажетті деген медициналық көмек түрлерін осы кепілдендірілген көмек көлемінде қалдыру жоспарланып отыр. Жалпы біздің мемлекетіміздің азаматтары ол қордан қалай көмек алады? Оның бір талаптары бар ма бекітілген? Мысалы, ота жасалу үшін сол қорға арыз шағыммен жаңағы келу керек пе деген сияқты? Жоқ. Қорға келудің ешқандай да қажеті жоқ. Мысалға айтатын болсақ, мүгедектер санаты. Мүгедектер санатына мемлекет төлейтін болып отырады жарна. Сондықтан мүгедектер қандай да, егер де созылмалы түрде ауырлар бар болатын болса, олар кепілдендірілген көмек көлемінде көмектерді алып отыратын болады медициналық қызметті.
Бірақ егер де ол кісілерге жоспарлы түрде қандай да болмасын ота жасау керек болатын болса, және де реабилитация керек болатын болса, оның бәрі жаңағы сақтандыру жүйесінде көрсетілетін қызметтер, және де олар әрине қымбаттылығына қарамай, қанша сома болса да, осы сақтандыру жүйесінде жасалынып отыратын болады, көрсетілетін болады ол қызметтердің бәрі. Өйткені жаңағы мүгедектер санатындағы азаматтардың барлығы мемлекет тарапынан сақтандырылған. Ага, жақсы, сақтандырудың жалпы артықшылықтары қандай, соған тоқталып өтсек? Артықшылығы жаңағы ең айтып отырмын ғой, қызметтерді, медициналық қызметтерді екі көлемге бөліп отырмыз. Ең қажетті деген бастапқы жаңағы медициналық қызметтерді тегін кепілдендірілген түрде көмек көрсетілетін болады, ал жаңағы жоспарлы түрде қымбат, мысалға бүйрек ауыстыру, немесе қандай да болмасын тындарды ауыстыру сияқты күрделі оталардың бәрі осы сақтандыру жүйесінде жасалатын болады. Егер де мысалға айтатын болсақ, азаматтар жедел түрде және де осы ешқандай да бір кейінге шегеруге болмайтын жағдайда түскен болатын болса ауруханаға, әрине ол көмектің бәрі осы кепілдендірілген көмек көлемінде көрсетіліп жатады. Жаңағы ота да жасалады кепілдендірілген көмек тарапынан, және де қандай да болмасын қымбат қызметтерде МРТ сияқты, тағы да басқа жаңағы гемодиализ сияқты сондай қызметтердің бәрі де осы кепілдендірілген көмек ретінде көрсетілетін болады. Ал егер де ол жоспарлы түрде болатын болса, жоспарлы көмектің бәрі сақтандыру жүйесінде шоғырланып, сол сақтандыру жүйесінде көрсетіледі. Жалпы осы сақтандыру қордың қызметін біздің азаматтарымыз, азаматшаларымыз тек біздің республикамыздың төңірегінде пайдаланады ғой. Иә, тек қана осы республика көлемінде ғана, республиканың төңірегінде ғана. Жалпы сіздің ойыңызша денсаулық сақтау саласында қордаланған мәселелерді шешу үшін не істеу қажет? Ең бастысы профилактика дейміз ғой, аурудың алдын алу керек. Сол профилактика неден бастаған жөн? Міндетті түрде кем дегенде жылына бір рет болса да дәрігерге барып, өзінің денсаулығын, ағзасын тексеріп тұруға қажет. Былайша айтқанда ең озық, былай өлім жетімге жеткізіп жатқан аурулардың бірі ол жаңағы жүрек тамыр қандарының аурулары, асқазан аурулары сияқты, онкология, сондай-сондай 4-5 түрі ғана бар аурулардың. Ал егер сол дерттердің дер кезінде алдын алып, уақытылы дәрігерге барып ем қабылдаса, өмірі ұзақ болатынға сенімдіміз. Ауырып ем іздегенше ауырмайтын жол ізде демексіз ғой. Міндетті түрде. Ендеше бүгін бізге студиямызға келіп, осы медициналық сақтандыру қоры жайында өзіңіздің әңгімеңізді айтқаныңызға көп рахмет айтамыз. Қадірлі көрермендер, бүгін бізде студиямызда қонақтар әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры коммерциялық емес акционерлік қоғамының медициналық көмекті пайдаланушылармен жұмыс істеу жөніндегі басқарушы директоры Оразалиева Забира ханым болды. Ал біздің бағдарламамыз бейне сюжетпен жалғасады. Одан соң қайта қауышатын боламыз.